Сәлеметсіңдер ме, құрметті менің дарынды оқушыларым. Үлкенге де сіз, кішіге де сіз, қонақтарды құрметтеп, бас иеміз біз деп, бүгінгі сабағымызды бастаймыз балалар. Бүгінгі сабаққа сәттілік. Жақсы балалар, ондай болса, барлығымыз назарымызды тақтаға аударамыз. Тақтада ненің суретін көріп тұрсыңдар балалар? Орманның, дұрыс айтасыңдар. Орманда нелер бар? Аңдар, тамаша. Тағы суретте тағы басқа нені көрдіңдер? Саңырау құлақ. Дұрыс айтасыңдар балалар. Ондай болса балалар, бүгінгі сабағымыз біздің ың дыбысы. Ың дегенім таң, арайлаңды маң. Қане бәріміз бірге. Ың дегенім таң, арайлаңды маң. Жақсы балалар, керемет. Енді балалар, ың дыбысы бар сөздерді көрсетеміз. Яғни суретте. Ненің суретін көріп тұрсыңдар балалар? Саңырау құлақ, нан, анар, қоңырау, доп, қайың, жаңғақ. Осында балалар ың дыбысы бар сөздер саңырау құлақ, қоңырау, жаңғақ, қайың. Тамаша балалар. Ың дыбысы сөздің ортасында және аяғында келетін дауыссыз дыбыс. Яғни ың дыбысының бас әріпі болмайды. Тамаша балалар, енді барлығымыз сиқырлы сөздерді айтайық. Аң, шың, таң, аңшы, таңқурай, шаңғы. Осы сөздерден нені аңғардыңдар балалар? Енді бұл сөздерде ың дыбысының сөздің ортасында және аяғында келетінін аңғардық. Тамаша балалар, енді барлығымыз бірге оқимыз. Оқулықпен жұмыс. Аң, таң, шаң, оң, тоң, мың, тың, шың, оңаша, алаң, сыңар, қоңырау, саңырау құлақ. Керемет балалар, тамаша. Енді балалар, барлығымыз дабыл қағу әдісі арқылы минутқа оқимыз. Оқулықтың бірінші тапсырмасы орманда. Таң атты, таң атар, орман алаңқайына келді. Орман іші тыныш, ол оңаша отыр. Кенет тоқылдақтың тоқ, тоқ, тоқ деген үні естілді. Анадайда еліктер ағараңдайды. Тиін ағаш қуысына тығылды. Таң атар мұндай тамашаға таңдана қарады. Енді балалар, суретте нені байқадыңдар? Дұрыс айтасыңдар балалар, құмырсқа. Ендігі мәтін балалар бізде. Ертегі. Ертегіні мұқият тыңдаңдар. Бір құмырсқа өз илеуіндегі тобынан бөлініп, сол маңдағы ара қоңыздармен дос болыпты. Бірде жеміз деп шыққан құмырсқа жол үстінен бір дән тауып алыпты. Жалғыз өзі дәнді орнынан қозғалта алмапты. Көмекке досы араны шақырады. Бірақ ара келмей қояды. Қоңыз да құмырсқаның сөзін құлағына ілмей ұшып кетеді. Достарынан күдер үзген құмырсқа мұңайып келе жатып, әрман қарай ертегі қалай өрбіді деп ойлайсыңдар балалар? Барлығымыз оқулықтың 84-ші бетіндегі суретке қараймыз. Дұрыс айтасыңдар балалар. Құмырсқаға көмекке кім келеді?
ылу келеді. Енді балалар, ертегідегі құмырсқаның достары қандай? Олар адал дос па? Шынайы дос па? Кім айтады? Жақсы балалар, ертегідегі құмырсқаның достары оған адал емес. Себебі олар оған керек кезде көмек бере алмады, көмек жасамады. Тамаша балалар. Енді барлығымыз дәптерімізді көлбеу қойып, арқамызды түзу ұстап, дәптерімізді ашып, ың дыбысын әуелі ауада жазып аламыз. Жақсылап, көркем, таза, әдемі етіп жазамыз. Тамаша балалар, сендерге бүгінгі сабақ ұнады ма балалар? Жақсы. Ондай болса, сау болыңдар. Сабағымыз аяқталды.